Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел. Елде эпидемиологиялық жағдай тұрақталды. Кейінгі айда коронавирус жұқтыру көрсеткіші 1,7 есеге азайған. Бұл туралы президентке премьер-министр Асқар Мамин баяндады. Мемлекет башысына халыққа екпе салу жұмыстары жоспарлы түрде жалғасып жатқан айтылды. Вакцинаның бірінші компоненті 7,7 миллион, екінші компоненті 6,7 миллион адамға салынған. Осы жылдың 4-90-ында Pfizer вакцинасының 4 миллион дозасы жеткізіледі. Жыл соңына дейін 13,3 миллион астам азаматтың Казвакс, Спутник Ви, Синофарм, Хаятвакс, Синовак және Pfizer вакциналарын салдыруға мүмкіндігі болады. Асқар Мамин астық жинау науқанының барысы, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын тұрақтандыру жұмыстары, инфляцияға қарсы шараларды жүзеге асыру туралы да баяндады. Шығыс Қазақстан облысында сұйытылған газ тапшы. Аймақта қазір 27 литрлік бір баллон 2500 теңгеден сатылып жатыр. 10 күн бұрын 2000 теңге еді. Бұрын 90 теңгеден аспайтын автогаздың литрі 120-ға жетті. Қазір газ құю бекеттерінде мүлде газ жоқ. Келісім жасаған мекемелерге талонмен беріледі. Өңірде газбен жүретін автокөлік көп емес. Соның өзінде жүргізушілер қолма-қол ақшаға газ таппай қиналып жүр. Салаға жауапты басқарма мамандары газ тапшылығын зауыттың жөндеуге жабылғанымен байланыстырады. Облыс ай сайын 4,5 мың тонна газ тұтынады. Мына автогаз машина заправкалайтын газ дағын батталды. Бұрын 100-ге алса, кен 120-ға таба алмай жүрмін. Талонмен дейді. Бәрі. Сұмдық. Не солярка жоқ. Бүгін таңда Павлодар мұнай химиялық зауытының тоқтауына байланысты, ремонттық жұмыстарын жүріп жатқанына байланысты, бүгін таңда біраз газды жетіспеушілік байқалып отыр. Алайда ремонттық жұмыстар 25 қазан күні аяқталады деп жоспарылды. Қашанғы көршінің қолына қараймыз. Қазақстан мұнай өндіруші мемлекет бола тұра жанар жағармайды сырттан тасымалдау тыйылмай тұр. Осы айда Ресейден тағы 100 мың тонна дизель отынын әкеледі. Сала мамандарының сөзіне сенсек, бұл мәжбүрлі шара. Ішкі нарықты дизель тапшылығы жайлап барады. Бағаға да бақылау болмай тұр. Дизель отынының литрі 300 теңгеге тақады. Көрші елдермен салыстырсақ, бізде айтарлықтай арзан дейді мамандар. Ресми уәж осындай. Мемлекет сырттан жағармай әкелуді тоқтатса, бағаның шарықтап кетуі әбден мүмкін. Бұған қатысты сарапшылар не дейді? Тараптар пікірін тілшіміз саралап көрді. Қазақстан осы айда Ресейден 100 мың тонна дизель отынын жеткізеді. Мұндай шара жанармай тапшылығын азайту мен бағаны тұрақтандыру үшін жасалып отыр. Қазақстан мұнай өндіруші мемлекет бола тұра осы қадамға баруға мәжбүр. Бір айда біз негізі 400 мың тонна тұтынамыз. Өткен айларда рекордтық көрсеткіш тіркелді. 520 мың тоннаға дейін жетті. Бізде сұраныс жоғары. 100 мың тоннадан асты. Жағдай әлі де күрделі. Тапшылық мәселесін шешу үшін дизель отынын сырт елден әкеліп жатырмыз. Бұл біз үшін өте маңызды. Мағзұм Мұрзағалиев өткен айда ішкі нарыққа 20 мың тонна жағармай жеткізілгенін айтты. Ал қазан айының алғашқы күндерінде шамамен 12 мың тоннасы әкелінген. Проблема елдегі мұнай өңдеу зауыттарының жөндеу жұмыстарына байланысты жабылуында болып отыр. Агроөндіріс өкілдерінің жиын терімі басталғанда мұндай мәселенің қайталануы сарапшыларды алаңдатады. Айтуларынша бұл бірнеше нарық ойыншысының әрекеті. Монополия қашан болады, егер де бір ақ ойыншы болса? Моно деген жалғыз деген сөз, сатам, поле деген сатам деген сөз. Бірақ қана сатушы болса, о монополист. Ал бұл жерде олигополия деген термин анығырақ келеді. Олигополия деген сөз, ол 3-4 нарықта ойыншы болады. Олар өзара келісіп жұмыс істей алады. Олар кешкі уақытта бір ресторанда отырып чай ішсе де, айтады, саған да бағаны өсірген тиімді, маған да тиімді, саған да тиімді. Давай өсіреміз. Келесі күні бағаны өсіру мүмкін. Бұл бағалық келісім ойыншылар аз болғанда олардың арасында тез жүзеге асады. Ал бәсекелік нарық болса, ол мүмкін емес. Мәселені шешуге шаруалар да үн қосу керек. Олай болмаған жағдайда заңсыздық жалғаса береді. Бұл жерде мен ойымша шаруалардың үні керек. Егер де олар үндемей отыра берсе, онда бұл мәселе қараусыз болып қала беру әбден. Сондықтан да бірінші кезекте шаруалар не үшін болсын керек? Себебі егер де бұл дизельдің бағасы қатты қымбаттап кетсе, онда ертең азық түліктің бәрінің бағасы өседі деген сөз. Сондықтан ол халыққа түбінде келген кезде олардың төлем қабілеттілігіне кері әсерін тигізеді.
Проблеманы мәжілістегілерді назардан тыс қалдырмады. Депутат Серік Ерубаев мұнай өнімінің тапшылығы жыл сайын қайталанатын дәстүрге айналғанын айтады. Атырау, Шымкент, Павлодар мұнай өңдеу зауыттарының қуаты жеткіліксіз екені әубасты айтылғаны. Тек төртінші зауыт салу мәселесі көтерілгенде қолдау аз болды. Қолданыстағы зауыттарды барынша пайдалану туралы шешім қабылданды. Алайда олар жөндеу жұмыстарына байланысты жиі тоқтайды. Тіпті көмірсуттек шикізатты жоқ мемлекеттердің өзінде биодизел өндірісі өріс алуда. Ал біз мұнай экспорттаушы мемлекет бола тұрып, мұнай өнімдерін импорттауға мәжбүр болып отырмыз. Өкінішке орай министрлікте өз деңгейінде отандық дизель мен ішкі нарық сұранысын қамтамасыз ете алмағандығын мойындап отыр. Осыған байланысты мұнай өңдеу бойынша қосымша қуаттарды құру мәселесі алдын қатарға шығып тұр. Депутаттың пайымынша, мұнай өндірісін дамытсақ, Қазақстан шикізат қана емес, өнім экспорттаушы елге айналады. Оған объективті себеп көп. Қазақстандық бензин мен дизель отының бағасы көрші елдермен салыстырғанда әлдеқайда төмен. Демек, сол нарықтарға өнім экспорттау арқылы мол пайдаға кенелуге мүмкіндік туады. Рауан Мыңбаев, Әсем Әкімжанова, хабар 24. Қарағанды облысындағы Құрма және Жұмабек ауылының тұрғындары біраз жылдан бері тіршілік нәрінен таршылық көріп отыр. Былтыр су құбыры жаңадан тартылады дегенде ауыл жұрты кәдімгідей қуанған. Алайда жобаның аяқталатын уақыты болса да ауызсу әлі жоқ. Әкімдік пен мердігер өзара соттасып жатыр. Мәселенің мән-жайын әріптесім Дәуренбек Бақдәулетұлы біліп келді. Нет воды. Берік Жүнісовтың 80-ге жуықтаған анасының үйі бұл. Жақында су келеді деген соң ескі құбырды алып жаңасын салуға кірісіп кеткен. Бірақ тіршіліктері әлі жарытып келмеген. Жалпы бұл құбылыс басым көбінің басында өзекті. Ауылдың жоғары жағындағыларға су аздап келгенімен төменгі жақтың тұрғындары тіршіліктерінен толық қағылып қалатын кездері болады екен. Негізгі осы 42 айында жұмыстар бітірілу тиіс. Әрине, бізді енді бұл тезірек бітсе деп уайымдап отырмыз, келесі жылға қалдырмай. Халықты енді бір рет алданып, ауыз ұрылды, екінші рет ауыз ұрынғымыз келмейді. Мердігерлер болса, жұмыстың созылуына республикалық тас жолдың астын тесіп труба өткізу кезінде табиғи тау жыныстарына тап болғаны себеп болды дейді. Бір ай бойы созылған бұл жұмыс тек бүгін бітіпті. Енді осы айдың соңына дейін барлық мәселе шешімін табады деп уәде беріп отыр. Трассаның бәрі біткен, абонентский отек трубалар ғана, солар сетік, іштерін жалғадық, гидранттарын қойдық, резервуар қойдық. Енді қазіргі уақытта енді қалған жұмыстар насосный станция ішін жалғау ғана қалды болды. Қазір Алла қаласына трассаны өтеміз бүгін. Сұн жалғаймыз, колодецтер бәрі дайын тұр. Тек қана насосный станцияның іші ғана қалды болды, сонымен запускіне су жібереміз. Бұл ауыл өз аттас қос фабрикасымен танымал. Осыған дейін ауыз су фабриканың меншігіндегі құбырдан келіп тұрған, бірақ оның 90%-ке дейін тозығы жетіпті. Құрма ауылы мен Жұмабек ауылының тұрғындарына 42 айының соңына дейін ауыз су үздіксіз беріліп отырады деген. Себебі жоба аясында 200 тонналық екі бірдей резервуар салынып, әлгілер суға толтырылып, кейін ауыз судан еш тапшылық көрмейсіңдер деп уәде берілген. Талайда бүгін 42 түгілі қараша айының бел ортасына жақындады, 400 тонналық резервуарда өкінішке қарай 4 тамшы судың өзі жоқ. Бүгінгі күні олар Абай аудандық отдел строительства дейм, құрылысының несінен сотқа берілді, олардың несі жұмыстары сотқа берілген. Ал бірақ бұл кісілер өз жұмыстарын аяқтаймыз деп, осы күн суытқанша аяқтаймыз деп уәде беріп отыр. Аудандық жаңағы құрылыс орталығы бұның барлығын қарап отыр, қай жұмысқа акт выполнения работ береді, сол жұмысын ғана төлеп отыр. Ал бүгінгі толықтай төленген жоқ. Жалпы жоба Нұрлы жол бағдарламасы аясында қолға алынып, оған 435 миллионнан астам қаржы бөлінген. Былтыр оның 220 миллионға жуығы игерілген. Жұмысты дер кезінде аяқтамаған үшін аудандық құрылыс басқармасы мердігер компанияны сотқа беріпті. Алайда ауыл тұрғындары әкімдік пен мердігер арасындағы даудан тек біз ғана зардап шегеміз деп алаңдаулы. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Аслан Демесбаев, Қарағанды облысы, хабар 24. Түркістанда құрылған азық-түлік белдеуінде екінші рет өнім жиналып жатыр. 2000 гектар алқапқа 45 жаңбырлатып суару қондырғысы орнатылып, жоңышқа жаздық бидай және жүгері егілген. Қазір шаруалар су үнемдегіш жаңа технологияның көмегімен өнімділікті екі есе арттырып, мал азығы қорын дайындап жатыр.
Биыл Түркістанның іргесіндегі Сабырақ тайып басқаратын серіктестік 1200 гектар алқапқа мал азығы дақылдарын екті. Оның 450-і жоңышқа, 420-і бидай болса, қалған жүгері дақылы. Шаруа жаңбырлап суғарудың нәтижесінде судан таршылық көрмеді. Өнімді де мол алды. Астықты орып алған соң орнына сүрлемдік жүгері еккен. Бұны пісетіндер 90 күндік. А простой жүгерілер 120 күн болады. Жұмысын өспет ету үшін 90 күндік екенін сәбебі сол. Бұл жаңа тер пісетті, тер жетілі. Мына көріп отырсыздар, 250-300 центнерден аламын деген көрінісі бар. Бұл серіктестік осыдан 2,5 жыл бұрын қала маңындағы 112 қосалқы шаруашылықты біріктіру нәтижесінде азық-түлік белдеуінде құрылды. Мұндағы 2000 гектар алқапқа 45 жаңбырлатып суару қондырғысы орнатылған. Оның бір тиімділігі су шығынын 2 есеге дейін азайтып, өнімділікті 3 есеге арттырады дейді мамандар. Осы жобалардың нәтижесінде ғылыми техникалық агротехниканы сақтай арқылы бидайдың 1 гектарынан биылғы су аз болғанына қарамастан 30 центнерге жуық өнім алынды. Бізде орташа биылғы жылы өнімділік 10 центнерді құрады, яғни осы серіктестік жылдағы облыстағы орташа өнімділіктен 2-3 есеге жуық артық өнімге қол жеткіздік. Жиналып отқан мал азығы толығымен қамтамасыз етілетін болады. Бұл жоба өңірде 3 бағытта жүзеге асуда: жеке шаруашылықтарды біріктіру, техникалық жағынан қамтамасыз ету және өнімділікті 2-3 есеге арттыру. Сол арқылы шаруалар жылына бірнеше өнім алып, мал азығын дайындайды. Біріншіден қаланы азық-түлікпен және төрт түлікті мал азығымен қамтамасыз етеді. Айта кетейік, биыл Түркістан облысында егістікті әртараптандыру жұмыстарының нәтижесінде 4 миллион тонна мал азығы дайындалды. Бұл қыстан қысылмай шығуға жеткілікті дейді мамандар. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістаннан. Әлемде қауіпті аурулар белең алып барады. Жылдар бойы безгек дертінен зардап шеккен Африка елінің тұрғындары алғаш рет осы індетке қарсы вакцина қабылдай бастады. 30 жыл бойы зерттелген препаратты дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы енді мақұлдап отыр. Ал гуманитарлық дағдарыс төнген Ауғанстанда балалар қызылша, іш өту мен басқа да ауруларға жиі шалдыға бастады. Түркия мен Румынияда коронавирус індеті қайта дендеп барады. Толығырақ Шартар Абайдарында. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы алғаш рет безгек ауруына қарсы вакцинаны мақұлдады. Дәрінің өндірісіне 30 жылдан астам уақыт кеткен. Препараттың соңғы зерттеу фазасы 2019 жылы өтті. Шараға Гана, Кения мен Малавиден 800 мыңнан астам тұрғын қатысқан. Ғалымдар препараттың тиімділігі 39%-ті құрайтынын, алайда вакцинаны безгек ауруына қарсы дәрілермен бірге қабылдаса, екпенің тиімділігі 70%-ке артатынын айтады. Ұйым басшысы бұл жаңалықты көптен күткен тарихи сәт деп атады. Мәселен, бүгінде дәрігерлер Африка елдерінде балалар өлімінің негізгі себебі безгек ауруы дейді. Жыл сайын қауіпті дертке 200 миллион адам шалдығып, 400 мың адам қаза табады. Олардың 260 мыңнан астамы 5 жасқа толмаған балалар. Бүгін тарихи сәтке куә болдық. Бұл безгек ауруына қарсы вакцина ғана емес, кез келген паразиттік аурумен күресуге арналған дәрі. Сондықтан препарат басқа да дерттерді жеңуге септігін тигізеді. Екпені қол жетімді ету үшін өндірісті арттыру керек. Ол үшін халықаралық әріптестік пен ынтымақтастықты нығайту абзал. Дәрі балаларға жету үшін қолдан келгеннің бәрін жасаймыз. Қазір бұл біздің басты мақсатымыз. Ал Ауғанстанда басталған гуманитарлық дағдарыстан балалар түрлі дертке шалдыға бастады. Елде тойып тамақ іше алмай жүрген миллиондаған бүлдіршін аштықтан, қызылша ауруы мен іш өтуден қиналады. Елдегі дәрі-дәрмек тапшылығы жағдайды одан бетер ушықтырып тұр. Салдарынан өлім көрсеткіші артып барады. Біріккен ұлттар ұйымының мамандары аймаққа гуманитарлық көмек көрсету керек деп дабыл қағады. Өткен айда ұйым 4 миллион ауған халқын азық-түлікпен қамтамасыз еткен. Десе де бұл көрсеткіш жеткіліксіз дейді мамандар. Жыл соңына дейін 5 жасқа толмаған шамамен 3 миллионнан астам бала аш қалуы мүмкін. Гуманитарлық дағдарыс күшейіп барады. Миллиондаған адам аштықтан қырылайын деп тұр. Алда қыс келе жатыр. Оның үстіне коронавирус індеті де басылмады. Елде денсаулық сақтау жүйесі, әлеуметтік бағдарламалардың бәрі құлдырады. Ең қажетті дәрі табу
мүмкін емес. Жанармай тапшылығы да бар. Сырттан қолдау болмаса, не болатын елестету қорқынышты. Түркияда коронавирус қайта өршіді. Кейінгі тәулікте 30 мыңнан астам адам қауіпті індет жұқтырған. Бұл сәуір айынан кейінгі ең жоғарғы көрсеткіш. Қауіпті індеттен бір күнде 236 науқас көз жұмды. Денсаулық министрінің сөзінше, COVID-19-ға шалдыққан науқастардың тең жартысы жастар. Басты себеп екпенің жеткіліксіздігі мен жастардың екі компонентті алып үлгермеуі болып отыр. Бүгінде Түркияның 87% тұрғыны екпенің бірінші дозасын қабылдады. Қос препаратты салдырғандардың көрсеткіші 73%-ті құрайды. Ал Қытайдың Синовак вакцинасынан кейін үшінші дозаны алғандардың саны 10 миллионнан асты. Жастар арасында жұқтыру дерегі көп болғанымен ауруханаға, соның ішінде жансақтау бөлімшесіне түскендер көп емес. Дегенмен жастардың ауруды отбасы мүшелерімен ересектерге жұқтыру мүмкін. Кейінгі бір айда көз жұмғандар арасында 70 жастан асқан азаматтар көп. Румыниядағы эпидахуал да мәз емес. Елде бір күннің ішінде 15 мың адам дертке шалдыққан. Жергілікті билік ауруханаларда бос орын жоқ екенін айтады. Дәрігерлер демалысы жұмыс істеуде. Жағдайдың ушығуына байланысты көптеген операциялар кейінге шегеріліп жатыр. Кейінгі тәулікте Ресейде коронавирусы жұқтырған 27,5 мың науқас анықталды. Бұл жыл басынан бері ең жоғары көрсеткіш. Ел астанасы Мәскеуде де індет дендеп барады. Мұнда 5,5 мыңдай науқас тіркелді. Шілде айының ортасынан бері қалада осыншама көп адам ауру жұқтырып көрмеген. Бір күнде Мәскеуде коронавирусқа шалдыққан науқастардың саны бірден 2000-ға артты. Жедел штаб өкілдерінің мәлімдеуінше, әрбір 5-ші науқас ауруханаға жатқызылған. Елдегі антирейтингте әдеттегідей Мәскеу шаһары мен Мәскеу облысы және Санкт-Петербург бастап келеді. Осыған байланысты Астанада екпе салу пункттері ашылып жатыр. Мысалы, ГУМ-дағы вакциналау орталығы жұмысын қайта бастаған. Мы изменили принцип организации прохода. Адамдардың келу тәртібі өзгертілді. Кіріп шығатын есіктер бөлек, бір-біріне жолықпайды. Бұл вакциналау орталығы күніне 5000 адам қабылдай алады. Мәскеу тұрғындарының көбі екпені қайталып жатыр. Олар бірінші екпені жарты жыл бұрын алғандар. Медициналық мекемеде бар. Кез келген вакцинамен қайта екпе жасауға болады. 18 жастан асқан адамдар екпе салдырады. Бізде қариялар да вакцина алып жатыр. Ешқайсында екпенің кері әсері байқалмады. Мысалы, вакцина алған ең үлкен кісінің жасы 102-де. Ресей өңірлері жергілікті деңгейде шектеулер енгізіп жатыр. Калининград облысында ауруханалар толып кеткендіктен жоспарлы дәрігерлік көмек беру тоқтатылуы мүмкін. Нижегород облысында орта сынып оқушылары онлайнға ауысатын болды. Бірқатар өңірде қызметкерлер қашықтан жұмыс істеуге көшті. Орынборға өзге өңірлерден келгендер ПТР-тест тапсыру немесе бір апта оқшаулануы тиіс. Алайда бүкіл ел аумағында әзірге локдаун жариялау жоспарланбаған. Жұлдыз Атагелдиева, Дана Нұржан, Шахзод Гамиров, Ресей, Хабар 24. Биылғы әдебиет саласы бойынша Нобел сыйлығы танзаниялық жазушы Абдул Разак Гурнаға бұйырды. 72 жастағы қаламгер Африка құрлығындағы отаршылдықтың салдары мен босқындардың аянышты тағдырын қағаз бетіне түсірген. Реализм жанрында жазатын жазушы оқырман қауымға жұмақ, қашқындық сынды шығармалармен таныс. Соңғы рет африкалық қаламгерлер Нобел сыйлығымен 1986 жылы марапатталған еді. Сол кезде нигериялық Воле Шоинка лауреат атанған болатын. Қазақстандық тағы бір өнерпаз халықаралық байқауға жолдама алды. 10 жастағы алматылық Амина Арыстанбек Сан Ремо Джуниор 2021 фестиваліне қатысады. Ол осы шарада өзін әр қырынан көрсетпек. Ән салат, билейт және скрипкада ойнайды. Байқау қазан айының 12-сі мен 17-сі аралығында Италияның әйгілі Сан Ремо қаласында өтеді. Біздің тілшілеріміз Аминамен кездесіп, алдағы өнер додасында дайындығын көріп қайтты. Бұл вокал сабағының қарапайым жаттығуы. Оның бір ғана емес, бірнеше түрі бар. Әмина мұғалімнің айтқанын екетпей, соның бәрін орындауға тырысады. Ұстазы Лейла Болатбектің айтуынша, Әминаның диапазоны өте кең. Жоғары ноталарды қиналмай алады. Сондықтан алдағы байқауда алдыңғы орындардан көрінеді деп сенеді.
Мен баланы алғаш алып келген кезде оның таланты екенін байқадым. 2 жыл болды дайындап жүрмін. Баланың музыкалық қабілеті жақсы, тез қағы болады. Аспапта ойнап қана қоймай, оған қоса ән айта білуде өнер. Алдағы Санремо Джуниор 2021 фестивалінде жоғары деңгейде өнер көрсетеді деп сенемін. Материалдарды онлайн тапсырып, іріктеу кезеңінен өттік. Бұл байқауға Қазақстанмен қоса Армения, Украина, Ресей, Израиль сияқты бірнеше ел қатысып жатыр. Фестиваль Сан-Ремодағы әлем жұлдыздары өнер көрсеткен Аристон концерт залында өтеді. Әмина бұған дейінде 8 халықаралық ән конкурсына қатысып, жүлделі орыннан көрінген. Десе де осы доданың орны бөлек. Мен байқауларға тыңғылықты дайындалам. Сабағымнан қалмаймын. Соңғы бір айда күнде келіп жүрмін. Белгілі бір жетістікке жету үшін тынбай еңбектену керек деп ата-анам айтып отырады. Мен өзімде музыканы жақсы көремін. Болашағымды онсыз елестете алмаймын. Осы байқаудан керемет әсер алатыныма сенімдімін. Әмина скрипкадан өзге домбыра мен фортепианода ойнайды. Ал вокалмен биге 5 жасынан бастап қатысып келе жатыр. Анасының айтуынша, оның жауапкершілігі өте зор. Музыкамен сағаттап дайындалуға бар. Біз омен осы конкурсқа барар алдында жасылап сөйлестік әкесі екеуіміз. Айттық, Амина, бұл конкурс өте серьезный конкурс. Да? Сен дайындаласын болған, көбе еңбектенесін. Соған дайынсын ба деп сұрақ қойдық. Сол кезде ол айтты, мама, дайын мен арманым болды ғой, сол мен дайынмын деді. Айтып отырым ғой, қазір бір ай болды, тоқтамай еңбектеніп атыр. Бір ретте маған мен бармайым деп айтқан емес, шаршадым деп айтқан емес. Байқауда қатысушылар шығармаларын оркестрдің сүйемелдеуімен орындайды. Онда Мина норвегиялық музыкант Александр Рыбактың «Fairy Tale» әнін айтады. Оған қоса скрипкада ойнайды. Байқау қазанның 12-сі мен 17-сі аралығында Италияның Сан-Ремо қаласында өтеді. Қырлығаш Қайпекова, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматыдан. Бүгін Бішкекте отандастар қорының президенті Нұртай Абықаевтың төрағалығымен Қырғызстанда тұратын қазақтардың кездесуі өтті. Бұл шара Алыкул Осмонов атындағы ұлттық кітапханада ұйымдастырылды. Осы мекемеде Абай атындағы Қырғыз-Қазақ орталығы 2-ші жыл жұмыс істеп келеді. Енді мұнда қазақтардың дүниежүзілік қауымдастығымен отандастар қорының бастамасымен ашылған Абай үйі мәдени іскерлік орталығы орналасады. Тұсаукесеріне екі республиканың депутаттары, ғылыми қауым өкілдері және көрші елде қазақ мәдениетін насихаттауға үлес қосып жүрген қандастар қатысты. Елшілік мәліметінше Қырғыз республикасында 39 мыңдай қазақ тұрады. Ол кездесуде олардың көкейінде жүрген басты мәселелер, олардың жобалары талқыланып, соларға қолды көрсету тетіктері пысықталатын болады. Бұл іс-шараға, бүгінгі іс-шараға Қазақстан Республикасы парламенті депутаттары қатысуда, Қырғыз тарапынан да өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Бұл іс-шара Қазақстан Республикасының Қырғызстандағы мәдениет күндерінің аясында өткелі жатыр. Бішкекте қазақ әндері шырқалып, мәдениетіміз ұлықталып жатыр. Бүгін бауырлас елде Қазақстанның мәдени күндері басталды. Қос мемлекет үшін айрықша шарада айырғалпақты ағайын өнер майталмандарын марапаттады. Мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұловаға Шыңғыс Айтматов атындағы академияның академигі атағы берілді. Ал Әлібек Дінішев, Асанәлі Әшімов, Роза Рымбаева Айтматов атындағы халықаралық сыйлыққа ие болды. Мақпал Жүнісова, Майра Мұхамедқызы, Нұржамал Үсенбаева мен Алтынбек Қоразбаевтарда зор қошеметке бөленді. Олар құрметті профессор атағын алды. Алдағы күндері қырғыз көрермендеріне қазақтың танымал фильмдері, өнер көрмесі және шоқтығы биік опера ұсынылады. Мәдени шара гала-концертпен аяқталады. Мен бүгін өте бақыттымын, қуаныштымын. Қырғыз бауырларымыз бізді үлкен құрметпенен қарсы алып атыр. Қырғыз бауырларымыз біздің өнерімізді құрметтегені үшін басымды иемін. Үлкен құрметті атаққа, дипломға ие болып атырмыз. Шыңғыс ағамыздың ол дүние жүзіне өзінің ғана ұлтын емес қазақты да танытқан, біздің өмірімізді, тарихымызды, біздің өмірімізге болған қиыншылықтарды, бақытты, махаббатты жазып кеткен ұлы жазушы. Шыңғыс ағамыздың аруағы бізді қолдап жүрсін. Басымды ием, үлкен рахмет Қырғыз халқына.
Әзірге айтарымыз осы. Амандықта қайта жүздескенше, сау болыңыздар.